Салық жүйесіне енгізілген өзгерістерге сай енді көпқабатты үйде тұратындар жер салығын төлемейді. Ал көлік салығы әр жылдың 31-ші желтоқсанына дейін емес, келесі жылдың 1-ші сәуіріне дейін төлену керек. Бұл норма жергілікті биліктің қаржыны игеруіне де, жүргізушілердің өсімпұлға ұрынбауына да септеседі. Саладағы жаңа өзгерістер туралы рет-ретімен әріптесім Дәуренбек Бағдаулетұлы баяндасын. Қазақстандық автомобиль жүргізушілері қазына деген қарағы заңға аттай 14 миллиард теңге қарыз. Бұл берешек бүйірден қыспағанымен жеме-жемге келгенде едәуір кедергі келтіруі мүмкін. Мысалы, шұғыл шедерге шығу керек болса, алдымен қарызды өтетеді. Елордалық Бауыржан Қашаев жаңа норманың енгізілуі қаржылық тұрғыдан ыңғайлы деп есептейді. Бәрі вовремя ғой, декабрьдің жылдың аяғына дейін төлейміз. Апрельдің біріне дейін, келесі жылдың апрельдің біріне дейін. Иә, әрине ыңғайлы ғой, жақсы ғой. Несі ыңғайлы деп ойлайсың? Ну, ыңғайлы, несі ыңғайлы дегенде, ақша жағынан. Өткен жылы ел көлемінде жеке тұлғалар есебінен көлік салығы арқылы қазынаға 63 миллиард теңге түскен. Биылғы түсім 38 миллиард. Қалған қаржы сәуірдің біріне дейін түседі деген жоспар бар. Жаңа нормаға сай есептік кезеңнің 1-ші 90-ына дейін қаржы төлеу жергілікті билікке де ыңғайлы көрінеді. Яғни, ауылдық округ әкімдері көлік салығынан түскен ақшаны сол жылы игере алатындай жағдай жасауды сұраған. Төлем құрылымы осы мақсатта өзгертілген. Ал енді жаңа нормаларға сәйкес 1-ші 90-да түсетін көлік салығы бойынша қаражат тоқтай жергілікті бюджетте игеріліп, басқа да әлеуметтік мақсаттарға пайдалануға тоқтай мүмкіндік бар. Сонымен қатар жеке тұлғалардың салықтарының қате артық есептеліп қойған жағдайда және басқа да мерзіміне байланысты көліктерін сатқан жағдайда басқа да түрлі өзгерістер болған жағдайда осы көлік салығының төлеу мерзімінің ұзартылуы оларға өте көп қолайлық тудырады. Бұл өзгеріс туралы көлік жүргізушілерінің ойы мынадай. Біріне дейін оғынға дейін созған енді ыңғайлы ма деп ойлаймын. Өйткені мына жылдың аяғында үлгермей қалатынымыз болады. Пенсиясы бар дегендей. А міндетті түрде налогты уақытымен төлеген дұрыс қой. Сообщениемен келеді, сразу төлеп тастаймын уақытында. А былай пенсиямен кешігіп төлеген кездеріңіз болған жоқ па? Алдыңғы жылдары болған. Сондай-ақ жаңа нормаға сәйкес жер және мүлік салығы біріктірілді. Ол бұрынғыдай қазанның біріне дейін төленуі тиіс. Ал тұрғындардың ыңғайлылығы үшін мынандай көп қабатты үйлердегі пәтердің салығы мүлде алынып тасталды. Оның көлемі елеусіз болғанымен мамандар тұрғындарға сол салықты төлеудің өзі едәуір қиындық тудыратын деп отыр. Дәуренбек Бағдаулетұлы, Асхат Қарақойшиев, хабар 24.